Құрметті оқушылар, біз бүгін топ 50 ағылшынша сөз тіркестерін талдаймыз. Яғни ағылшынша көп кездесетін сөздердің қазақша аудармасымен бірге айтатын боламыз. Құрметті тыңдармандарым, менімен бірге қайталап отырыңыздар. Ағылшынды бірге үйренеміз. Бірінші, good morning, good afternoon, good evening. Яғни бұл қайырлы таң, қайырлы күн, қайырлы кеш дегенді білдіреді. Бұны көбінесе мектепте айттық, иә? Екінші, hello, сәлем. Goodbye, сау бол. Үшінші, please, өтінемін. Thank you, рахмет. Төртінші, sorry, кешіріңіз. Бесінші, I don't understand, түсінбедім. Please speak more slowly, ақырын сөйлеңізші. Could you repeat that? Қайталай аласыз ба? What is your name? Немесе what's your name? Атыңыз кім? My name is. Менің атым. Nice to meet you. Танысқаныма қуаныштымын. How are you doing? Қалың қалай? Can you help me? Маған көмектесе аласыз ба? Let's go to. Қане барайық? I'm looking for. Мен іздеп жүрмін. Мен бір нәрсе іздеп жүрмін. Where is the restaurant? Ресторан қай жерде? The restaurant-тың орнына қай жерді іздеп жүр, сол жерді қоясыз. How do I get to? Мен, яғни мына жерге қалай жете аламын? How do you say this? Мынаны қалай айтады? How much is this? Мынау қанша тұрады? Can I ask you a question? Сұрақ қойсам бола ма? I'm from. Мен осы жерденмін. I'm from Қызылорда. Мен Қызылордадамын. Can you help me practice English? Ағылшынша сөйлеуге көмектесіп жіберші. Could you write it down on paper? Қағазға жазып жібересіз бе? What does this word mean? Мына сөз не мағына береді? I am hungry. Менің қарным аш. I am thirsty. Шөлдеп кеттім. I am cold. Мен тоңып қалдым. I am feeling sick. Өзімді жайсыз сезініп тұрмын. How do you use this word? Мына сөзді қалай қолданады? Did I say it correctly? Мен дұрыс айттым ба? What time is it? Сағат қанша? This food is amazing. Мына тағам керемет. I need to go now. Кетуім керек. Today, yesterday and tomorrow. Бүгін, кеше, ертең. Can you give me an example? Мысал келтіре аласыз ба? Please wait a moment. Бір секунд күте тұршы. Excuse me. Кешіріңіз. I'm sorry to bother you. Мазаңызды алғаныма кешірім сұраймын. Bother және bother екеуі де оқылуы дұрыс. Does anybody here speak Kazakh? Қазақша сөйлейтін біреу бар ма? I don't speak English very well. Мен ағылшынша жақсы сөйлей алмаймын. I speak English a little bit. Мен ағылшынша аздап сөйлеймін. I need an interpreter. Маған аудармашы керек. Where can I buy? Қайдан сатып алуға болады? That's expensive. Бұл өте қымбат. I'll take one. Мен мынаны аламын. Және былай да айтуға болады. I'll take it. I'll take this. I like this. Маған мынау ұнады. I don't like that. Мынау ұнамады. Немесе dislike деп айтсаңыздар да болады. Can I pay by credit card? Кредиттік картамен төлеуге болады ма?
Can I exchange these? Мынаны алмастыруға бола ма? That's all, thanks. Бары осы, рахмет. Excuse me, where can I get a taxi? Кешіріңіз, такси қай жерде, немесе таксиді қай жерден ұстасам болады. Okay, thank you for your attention. Назарларыңызға рахмет, мені тыңдағандарыңызға. Әлі де талай алда видеолар болады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Okay, goodbye.